Шымкент қаласында өткен тәулікте коронавирус инфекциясының 122 жағдайы тіркелді. Індет жұқтырған 75 адам инфекциялық стационарға жатқызылып, 47 адам үй бақылауына алынды. Қазіргі таңда мамандандырылған инфекциялық стационарларда барлығы 1613 орын бар. Төсек орын толымдығы 36% құрайды, 874 төсек орны бос. Инфекциялық стационарда 739 науқас емделуде, жансақтау бөлімде 305 төсек орын бар, 146 науқас ем қабылдауда. Бір тәулік ішінде қалада 6839 адам вакцина алды. Егу науқаны басталғалы барлығы 472655 адам вакцинацияланды. Оның ішінде 390480 адам вакцинаның екі компонентін алған.